Сәлем достар, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін бізде көптен күткен жаңа видео. Білесіздер, біраз болды видео салмағанымызға, сол үшін бүгін ерекше видеодан бастағымыз келіп тұр. Яғни біз Қуанышқа 24 сағат бойы пранк жасайтын боламыз, достар. Так, оның ішінде біз неше түрлі пранктар жасаймыз, енді жесткий пранктар жасаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, барлығына дайын болыңыздар. Пранк жасау үшін мама екеуміз атсалысамыз. Соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, до конца көріп отырсаңдар, мақал реакциясын бірге көрейік. Ол вообще күтіп отқан жоқ. Ана жақта дауысы естіле ма, білмеймін. Ол ана жақта сабақ оқып жатыр. Короче, и біз бірінші пранкымызды бастауға кірісіп жатырмыз. Біз уже дайындап қойдық. Міне заттар. Бірінші пранкта су, әдеттегі сол бәрі білетін пранк, яғни су құямыз и бетін немен жабамыз, пленкамен жабамыз да, и сосын бетіне шаш жереміз да, типа пранк жасап ше. Соны жасайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ал достар, енді біз мінекей суды жасап бастап жатырмыз. Новыйдан прям әкеп не істеп жатырмық, чтоб ешқандай білінбесін деп ше. Бәрі әдемі өтсін деп. Ойбай, мамам толтық қойды ғой, біратыла. И чтобы төгілмес үшін де бетін жаңағыдай пленкамен, пищевой пленкамен жабамыз. Естіліп атқан шығар дауысы, Қуаныш сабақ оқып жатыр ана жақта. Мінекей. Жақсылап тап жабыңыз да, мама. О, тап жаба беріңіз. Мама, сіз Қуанышқа пранк жасағанда не істеп жатқан жоқсыз ба? Қорқып жатқан жоқсыз ба? Сол уайымдап тұрмын, қаламсап қаламатып. Өткендегі анау аттың қасына барып, неғаннан кейін сол пранк түсіруде болған ғой қыздарға. Қойыңдаршы деп. Сені бұл жолы енді жақсылап жабыңыз, мама. Чтоб не істеп қалмас үшін тартып жабыңыз. И тексеріп көрейік, төгіле ма, төгілмей ма деген сияқты вообще. О, прозрачный болған екен, қатты білінбеді фольга несі. Пакеті. Кән, жақсылап жаптыңыз ба? Мына жақтарын қатты тартып жауып көріңіз. енді тартсам. Ма, жесткий болайын деп тұр. Мама, кружканың мына жерін ашып қойсаңызшы. Бүйтіп төңкеріп көріңізші. Төгіле ме екен, төгілмей ме екен көрейік. Қорықтым. Мама, несінен қорқасыз? Давайте. О, көріне ма, достар, төгілмейді, вообще төгілмейді. Болды енді ше. Кеттік. Достар, міне суымызбен бірге мама екеуміз келе жатырмыз. Мама, енді өзіңіз кірсіңіз, мен сізді тығып тұрып тұрам. Қуаныш, балам сабақ оқып жатсың ба? Су ішесің ба? Мен саған су әкеле жатырмын. Что су? Шөлдеген жоқсың ба, балам? Мама! Ема, Қуаныш, жоқ, скучтамыз. Мына қарасай су. Тағыла, қарасай мә, Қуаныш. Қуаныш, суың төгілмейді. Дәптеріңе шаш жерейін ба, қайтадан шаш жерейін ба, мәнісін да. Шынымен сендің ба, сенбедің ба? Шынымен, ұшқы ана ойладым ше, ұшқы әлде маған су әкеліп жатқанша, әлде алды асып тұр деп ойладым ба? Сөйтіп, су деп ойлап қалдың ба? Сеніп қалдың ба? Шашылып кетеді деп ойлап қалдың ба? Қуаныш, бүгін саған дайындал, бүгін жесткий саған пранкта болады. Неше түрлі, бұл әлі бастамаса, бұл ең оңай пранк саған. Соның өзіне ше, мама деген қорқып тұрды ғой, білесің ба? Дайындал, бүгін неше түрлі пранктар жасаймыз саған. Өзінше сабақ оқып отқан ғой. Қуаныш бізде 1-ші класс оқиды да, сабақ оқып отқан. Маған жеті пранк жасайтын деп тұрсың ама, сендерге оқтақ пранк жасаймын, сендерге. Ойбай, сен бізге пранк жасауға әлі қоятыр, әлі алда 7 емес 10 пранк па, 20 пранк па, өзіміз білеміз саған қанша пранк жасайтын бізде. Дайындал. Сен де дайындалыңдар, мен пранк жасаймын. Қойшы. Бұл пранк ұнады ма саған, Қуаныш? Ал мақыл, онда сабағыңды оқып бол. Біз қашан пранк жасайтынымызды саған дәл қазір айтпаймыз онда. Danger, давай. Ал достар, жаңағы пранк сіздерге ұнады деген ойдамыз. Енді бізде екінші пранкқа кезек келді. Мынау біздің Қуаныштың сүйікті ойыншықтары. Міне,
И қуанышқа мына жерге қазір ол сабағын оқып болғаннан кейін шаршап келіп жатады, обязательно жатады да. И бізде мама екеумізде идея келіп тұр. Мама, жібіңіз дайын ба? Иә, дайын. Мына жіппен, короче, шет жақтарын байлаймыз да. И пердені байлаймыз осы жерді, короче, сөйтіп байлап, елестің несін жасаймыз. Короче, иә, сөйтіп қорқытатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, реакциясын көреміз. Мен ол ше қорқып жылап қалуы да мүмкін. Себебі ол ше қатты қорқады, и біз всегда сөйтіп қорқытатын едік бұрында оны ше. Осы мен сенетін еді. Так что достар, до конца көреміз, мақұл. Ал кеттік. Давайте мама бере тұрыңыз и байлаңыз. Білдіртпей байлау керек. Әдейіге бізден андай разноцветный кілем болғаннан кейін біз әдейіге осындай түрлі түсті не алдық, жіп алдық ше. И жұқа жіп алдық, обязательно, чтоб білініп қалмас үшін. Мама, сіздің өзіңіздің неңіз қандай? Ощущениеңіз? Қорқып жылап қалама деп тұрмын мен. Жаңылдегі әшейін оңай ненің өзіне, пранктың өзіне қорықтыңыз қойсыз. Білмеймін, сол қыздарымды онша не алмайтын, балама келгенде жаман жүрегім. Синишка, кардинишка. Өстіп байлаймыз да, ол всегда осы ойыншықтан жақсы көреді. И осы, короче, төсегінің қасына бүйтіп қойып қоямыз да, и осыны, короче, бүйтіп жүргізіп, короче, сөйтеміз. Бұл қуанышқа обязательно өстіп төсек сап қоямыз да, себебі жатады, короче, осы жерге. Қолынан байлап, сөйтіп ұзын қылып алыңыз да, и мына жаққа басқа комнатаға біз салып тұрамыз, сол үшін барынша ұзын қылып не істесеңізші. И пердені, короче, перденің ұшына не істейміз, ілеміз да, и соны тартамыз тоже. Достар, міне көрініп тұрмас сіздерге. Осылай үш жіпті істеп қойдық. Мама, что там? Дайынсыздар ма? И біз мына комнатаға тығылып қаламыз да, короче, шеттен осылай түсіріп тұрамын ғой сіздерге, мама. Өстіп, короче, түсіріп тұрам. A few moments later. Мама, бір тұрғанымызға біраз болды же. Так, қуанышты күтіп тұрмыз. Төсек әлі тұр, мына заттарымызды жіпті ұстап ағамыз. Көрінеді ма сіздерге, білмеймін. Короче, келе жатыр ма? Мама, тығылып тұрсаңызшы. Мама, тығылып тұрыңыз. Келе жатыр ау деймін. Ойбай, тығылып тұрайын да жағым. Five minutes later. Міне қуаныш келді. Мама, праңкты бастай берейік, иә? Давайте. Бірінші пранк келді. Давайте тартыңыз. Ваня, қасымда тұрады. Достар, енді крайний бар ғой. Пердені тартуды бастаймыз. Мама, пердені бір-ақ рет тартасыз, болды. Дайынсыз ба? Давай. Тағы тартыңыз, мама. Мама, қашып кетті. Қуаныш, саған пранк! Саған пранк, Қуаныш. Қарсай, біз жіпке байлап қойғанбыз ғой, ананы өйстіп. Көрмедің бе не жіпті? Жіп көрінбейді. Иә, бірақ аяғына құлап кетейін дедім, жіп тұр. Сосын кейін барып байқадың ба? Біраз қойынып қойып, жіп тұрды. Одан кейін ең соңында байқап қалдың ба жіпті? Мамам қатты орап жүрген ғой, әлі де дайындаламын деп. Қуаныш, қандай сезімде болдың? Қазір өйстіп тарттық қой, бүйттік та. Бүйттің деп тарттық қой. Қан, қорықтың ба, қорықпадың ба, Қуаныш? Қорықтым. Қалай болды? Мына пранк ұнады ма саған? Иә. Не, қандай сезімде болдың? Күттің ба, күтпедің ба осындай пранкты? Шынымен күтпедің ба? Одан да жаман пранктарымыз бар, Қуаныш, дайындау. Ана қарсай, ана көрдің ба, шынымен елес сияқты, мама да күшті тарта салды ғой. Ал дайындал, Қуаныш, әзірше демалып жата бер, пока что. Күшті пранк дайындалып тұрмын саған. Жоқтап қаламын да. Жоқ, ұйқы бермейміз саған, Ал кеттік, достар. Мама, өзіңіздің сезіміңіз қандай?
пердені мияған кезде жүрегім дүрсілдеп кетті. Өзіңіз қорқып кеттіңіз ба? Кеттің ішінде ар жағынан біреу үйге тұр. Бұл всегда айттым ғой, келіп осы жерге жата салады деп ше. Ештеңе ойламағанда ғой. Ойбай, өзің Қуаныштың телефонынан зеницу. Достар, менде новый пранк. Яғни бұл жерде қорқынышты видеолармен жаңа Қуанышты қорқытатын боламын. Міне мынандай видеода, короче, бөпе не істеп жатады. Мен әдейі дауысын өшіріп қойдым, чтобы сіздерге қорқып қалмасын деп. Короче, өйстіп тұрады да. И бірден осылайынан бір қорқыныш болып келеді, көрдіңіздер ме? Осыны қазір, короче, қорқытатын боламын Қуанышты. Пауза қойып қояйын. Қуаныш, не істеп жатсың? Не ойнап жатсың? Сен ұйықтамадың ба әлі? Жатсай, ұйықтасай. Ертең сабаққа бармай қалмайсың ба? Бұл ертең еще сыйырың бар мектепте. Қой баш мақыл. Мен сен андай күшті не таптым да, видео қарсай. Әдемі бөпе екен аның ішінде ше, қарсай. Сүйкімді бөпе екен ше, қарсай. Ляльчика, новыйда туылған бөпе екен ше. Жақындап қарсайна бөпені. Қарсай, саған бұл тағы да пранк, Қуаныш. Уже үшінші пранк қой, Қуаныш. Уже үшінші, бізден құтыламайсың сен. Бұл да апшы. Қуанышы ұйықтайын. Ұйқың кеп тұр ма? Онда ұйықтамайсың ба? Жәлден бері жатсың ғой, ойнап. Точно ұйықтайсың ба? Ұйықтамасаң қазір тағы да новыйдан пранк жасайым, Қуаныш. Бол мақыл болда кеттім мен. Достар, уже сағат түнгі 3 болды. Қуаныш анау жатыр, көрініп тұр ма? Ұйықтап қалғанда. Ұйықтап қалғанда, и мен қазір андай қорқынышты звуктармен пранк жасағым келіп тұр. Ол драма тұрмай ма, білмеймін ше. Қазір бірге көрейік. Ал достар, бастаймыз, кеттік. Қорқыта да қайтадан жатып қалды. Кішкене уақыт өтейін. Ұйықтасын. Үшінші попытка. Ол драма тұрмай ма ше. Қайдан қосып көрейін. Қуаныш. Не қалды? Ана қорқыныштар шығып отыр. Ол мен ғой саған пранк жасаған. Мен ана жерде пранк жасаған видеода. Қорқып кеттің ба шынымен? Кешірші жаным. Мен пранк жасамаймын. Болды достар, бүгін видеоны осымен аяқтайық. Қуаныш шынымен қорқып кетті. Болды, кешірші жаным. Сол ботам. Сол кешірші. Вообще көп істедіңіз ғой. Шынымен қорқып кеттің ба? Саған ше 4 пранк істедік та, бірақ 4-інің өзі жесткий пранктар болды, я. Күткен жоқсың, я. Енді маған енді Қуаныш пранк істеп жүрмеш сен. Көп пранк жасаймын. Маған пранк жасайсың ба енді? Уля, мен дайын жүрейін енді, Қуаныш, сен маған қайтарайын деп тұрсың ба? Достар, қандай пранк жасайды екен? Достар, қандай пранк жасауы мүмкін? Қуаныш, комментарийға жазып кетіңдерші. Сіздерге мына оны қоя беріңіздерші. Сіздерге мына пранктар өтті ма, қорқынышты болды ма, комментарийға жазып кетіңіздер, я. Қуаныштың реакциясы сіздерге ұнады ма? Ақыр аяғында мен өзім не істеп кеттім ше, жаным ашып кетті ше. Сол комментарийға жазып кетіңіздер, я. Енді ондай пранк Қуанышқа жасайық па, жасамайық па, мақыл реакция білдіріп комментарийға жазып кетіңіздер, я. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған
Қуаныштың каналы 100 мыңға жетейін деп қалдық. Иә, Құдай қаласа, біз 30 мыңға жетейін деп қалдық. Құдай қаласа 100 мыңға жетейік. Сіздердің белсенділіктеріңіздің арқасында осындайға жетіп отырмыз. Сіздерге рахмет, иә. Енді Қуанышты өйтіп қорытып алғаным үшін Қуанышқа айтамын да. Қазір айтып жатырмын да. Қуаныш, саған қалған нәрсеңді әперемін ертең. Қайқа барғың келеді, иә, паркқа барғың келеді, қайқа барғың келеді, мен саған бәрін әперемін. Енді шынымен өйтіп қорқытпаймын жаным, кешке. Жөнім сол болды. Кешіресің ба мені? Иә. Мен кешіресің ба? Иә. Болды, мақұл онда. Достар, бізге тіркеліп лайк басып, видеоның астына комментарий жазып кетіңіздер, мақұл ма? Сіздермен бірге болған Қуаныштың каналы. Пока. Пока. Жаным сол.